Алматыда асық атудан қалалық деңгейде жарыс басталды. Ұлттық ойынның шымылдығы Наурызбай ауданында ашылды. Оған барлық тұрғын қатысып, үлкен кіші деп бөлінбей, ойын барысында нағыз сұр мергенді анықтады. Әрбір қазақ өзінің ұлттық ойынын білуге, оны ойнауға тиісті деп ойлаймын. Сондықтан ұйымдастырушыларға үлкен рахмет, осындай үлкен іс-шара ұйымдастырып, және оған бас жүлде тігіп, осындай халыққа кішкене мүмкіндік беріп жатқанына. Башылды демекші, асық ату жарысының ақтық сыңында жеңген адам су жаңа көлік ұтып алады. Финалға 8 ауданнан іріктеуден өткен 8 тұрғын ғана қатса. Ұйымдастырушылар соңғы ойынды қазан айына жоспарлап отыр. Бізде бірінші отборлар 3 круг отборда. Футбольный правиламен болады, пенальти де сияқты. 3 возможностьтан көбірек кім атып шығады, солар қарай өтеді. Ал финальный, полуфинал, финал, шеңберден шығару болып, полный ойын өткіземіз.